Елордада алғашқа қар жауған тәулікте 118 жол-көлік оқиғасы тіркеліп, 12 адам дене жарақатын алды. Полиция жазғы дөңгелектегі автокөлік жүргізушілеріне өте мұқият болды. Белгіленген жылдамдық режимін қатаң сақтауды ескертеді. Күннің күрт суытуына байланысты қала сыртындағы трассалардағы қозғал шектелуі мүмкін. Сондықтан сақшылар алыс сапарлардан бас тартуға кеңес берді. Жалпы республикалық автожолдардағы ахуал қалай? Қай учаскелерде шектеу бар? Осы және өзге де сұрақтарға Қазавтожол компаниясының ресми өкілі Сәкен Ділдахмет жауап бермек. Тікелей байланыста. Сәкен, армысыз? Қайырлы таң. Қайырлы таң. Ахуал қалай қазір автожолдардағы? Қай учаскелерде шектеу бар? Қазір жағдай тұрақты. Барлық автожол учаскесінде қозғалыс ашық. Осыдан екі күн бұрын мынау күннің күрт суып, қар жауып, аяз болғанға байланысты біз Павлодар, Ақмола және Қарағанды облыстарында кейбір жол учаскелерін жапқан болатынбыз. Қазір толыққанды мамандар жұмыс істеп, қарды, жолды қардан тазалап, арнайы материалдарды көрсетіп, енді қазір толық біз қозғалысты аштық. Әрбір жол пайдаланушы үшін қолайлы әрі қауіпсіз қозғалыс қамтамасыз етілуде. Енді алда қыс келе жатыр, ауа райына байланысты жолдары жиі жабылатын болады. Жалпы автожолдар қысқы маусымға қаншалықты дайын? Техника және жолға себілетін қоспалар дегендей? Біз биыл қысқы маусымға дайындықты толыққанды жүргіздік. 100-ден астам қосымша жаңа техника алдық. Бұл автогрейдерлер. Сонымен қатар қазір тұз, құм қажетті материалдармен жасақталдық. Еліміздің әрбір облысындағы республикалық жолдарында біздің жол саласының мамандары бүгінгі күні қысқы мерзімге байланысты күтіп ұстау жұмыстарын бастап кетті. Күн сайын біздің мамандар 24 сағат бойы жолға мониторинг жасап, қар түскен жердің қарын тазалап, қазір жұмыстарды қарап жатырмыз. Енді жаңа да әріптесім айтып отыр ғой, ертең қыс түскен кезде, боранды күндер басталған кезде, трассалар жабылады, сол кезде сол жолға шығып кеткен жолаушылардың жағдайын жасау үшін, болмаса сол жолаушылар тоқтайтын бекеттерге бір тоқтала кетсек, сапасы қандай жол бойындағы бекеттердің, жылыту және медициналық бекеттердің жағдайы қалай? Бірінші кезекте мынау төтенше жағдай орын алған кезде әрине ол барлық мемлекеттік органдар бірлесіп жұмыс атқарады. Ол төтенше жағдай болсын, денсаулық жағынан болсын, бүгін біз мынау әрбір қайта жаңартудан күрделі жөндеуден өткен жолдың бойындағы санитарлық гигиеналық тораптарды соқтық. Бұл дәретханалар, ол жерде кофе де ішуге болады, жылы дәретханаларға тоқтауға да болады. Толыққанды мынау еліміздің ауа райына қарамастан да әрбір жол пайдаланушы үшін қолайлы болу үшін осындай жағдайлар жасап жатырмыз. Енді жол жапқан кезде әрине ол барлық ақпарат ескеріледі, біз алдын ала хабарын береміз. Әрбір азамат жауапкершілікпен қарау керек. Көлігі дайын ба, қысқы дөңгелегі бар ма, жоқ па, бұдан бөлек өзіне қажетті жылы заттары бар, соны алып алып, соның барлығын ескеріп шығу керек. Және де екіншіден Қазгидрометтің мәліметтеріне қарап отыру керек. Ауа райы қалай өзгеруі мүмкін, бір сағаттың ішінде өздеріңіз білесіздер. Қысты күні боран деген бір 5-10 минуттың ішінде бола салады аяқ асты. Сондықтан да осындай дүниелерді алдын алу үшін біз әрбір жүргізушілерге алыс жолға сапарға шыққан кезде алдын ала жоспарлауды біз әрқашан ескертеміз. Жалпы жолаушылар жолға шығарда нені ескеру керек, ауа райынан басқа және жолдың ашық жабығын қайдан біледі? Бірінші кезекте жол туралы ақпаратты біз әлеуметтік желілерде, телеграмдағы арнамызда әрбір сағат сайын салып отырамыз. Егер осындай жағдай туындаса, екіншісі 14.03 байланыс орталығына хабарласып, сол жерде толыққанды операторлармен тікелей, яғни хабарды алуға болады. Және біз биыл kastol.kz сайтын іске қостық. Бұл еліміздің 17 ақылы жолында, яғни 74 бейнекамера орнаттық. Онлайн, яғни кез келген адам кіріп, облысты таңдап, жолды таңдап, қазіргі сәтте онлайн көріп, жолдың жағдайын көре алады. Бұдан бөлек мынау ауа райы күрт бұзылса 112-ден смс хабарламалар келеді. Осылардың барлығын алдын ала қарап отыру керек. Негізі жолда жиі жүретін азаматтар осы ақпараттарды алдын ала қарап жоспарлайды. Түсінікті, Сәкен мырза. Рахмет, уақыт тауып сұрақтарымызға жауап бергеніңізге. Құрметті көрермен.
тікелей байланыста. Сұрақтарымызға жауап берген Қазавтожол компаниясының ресми өкілі Сәкен Ділдахмет болды. Жалғастырамыз.